1899 жылы 12 сәуірде қазақ даласында тау қыраттарды аралап түрлі тас жинағанды ұнататын ерекше бала дүниеге келді. Оның есімі Ғабдулғани. Анасы оны Ғани, Ғаныш деп еркелете келе Қаныш аталып кеткен. Қаныштың алғыр болғаны сонша ауылдың 4 жылдық мектебін 2 жылда бітірген. Бала болса да өз қалауымен білім қуып қалаға аттанады. Бозбала Қаныш Семейде семинарияда оқып жүргенде жазушы Мұхтар Әуезовпен кездеседі. Содан бастап олар өмірлік жан досқа айналады. Қаныштың беймәлім салаға бет бұруына орыстың геологы, білікті профессор Михаил Усов себепші болды. Ол арманына қол жеткізу үшін халық соты қызметінен кетіп, Сібірдің Афинасы атанған Томск технологиялық университетіне оқуға түседі. Студент Қанышқа Томск қаласының кітапханалары ерекше әсер етеді. Осы жерде Қаныш өз білімін тереңдете түседі. Оқуды бітіргеннен кейін Қаныш 15 жыл Жезқазғанда жұмыс істеді. Осы сол уақыт ішінде жер қойнауындағы қазба байлықтарының қорын есептеп, таралу заңдылықтарын анықтады. Тұңғыш рет қазақ жеріндегі пайдалы қазбалардың картасын жасады. Сәтбаевтың арқасында бірегей Жезқазған мыс кен орны ашылып, осы саладағы көш бастаушыға айналды. Осылайша Қаныш қазақтан шыққан бірінші тау-кен инженер-геолог атанды. Әлемде мыңнан астам минерал түрлері болса, оның жартысы қазақ жерінде кездеседі. Осыған көз жеткізген Қаныш минерал жинауға қатты әуес болды. Оны зерттеп қана қоймай, өңдеп неше түрлі бұйымдар жасады. Сондай минералдан жасалған шахматты әлемдік тарихи тұлға Джавахарлар Неруге сыйға тартқан. Қаныштың қоғамдық ағарту жұмыстарында атқарған еңбегі өте көп. Ол қазіргі ұлттық ғылым академиясының құрылуына, геологиялық ғылымдар институтының ашылуына себепші болды. Ұлттық техникалық университеттің өркендеуіне қосқан үлесі үшін ол Қаныш Сәтбаевтың атымен аталды. Академик Қаныштың ең ірі жобасы Ертіс-Қарағанды каналы. Ол Ертістің суын Сарыарқаға, яғни Екібастұз, Қарағанды және Теміртау қалаларына жеткізу жұмысының басында жүрді. Содан бері орталық Қазақстан аймақтары суға кенеліп келеді. Ол керемет математик болып кетуі де мүмкін еді. Оған мысал Қаныш Имантайұлының жазған алгебра оқулығы. Ол небәрі студент кезінде орыстың, шетелдің оқулықтарын зерттеп, әлемдік дәрежедегі қазақша математикалық оқулық жасап шықты. Қазақстанның сол кездегі астанасы Орынбор қаласына барып, ағартушы ғалым Ахмет Байтұрсынұлына тапсырған. Сондай-ақ Қаныштың өнер шебері болу мүмкіндігі де мол еді. Ол жастайынан жыршы жыраулардың арасында өсіп, ән жырды Жаяу Мұса, Естайлардың өзінен тікелей үйренген. Қазақтың ән мұрасын жинаушы Александр Затаевич Қанышпен кездесіп, оның аузынан 25 қазақ әнін, олардың шығу тарихын қағазға түсірген. Қаныш Сәтбаев Англияға сапары барысында әйгілі саясаткер Уинстон Черчиллмен кездеседі. Ол Қанышқа қарап, қазақтың бәрі сіздей алып па деп таңырқай сұрайды. Сонда Қаныш, о не дегеніңіз, Черчилль мырза, олай емес. Мен қазақтардың ішіндегі ең кішкентайымын. Халқым менен де биік деп жауап береді. Қаныштың ғылымға сіңірген еңбегі ерекше бағаланып, Қаратауда табылған жаңа минералға Сәтбаевит аты берілді. Сондай-ақ академик Сәтбаев атты гладиолус гүлі де бар. Ал Жоңғар Алатауындағы Сәтбаев мұздығы ғалымның есімін одан сайын биіктете түсті. Кеңестік астроном Николай Черных қазақтың ғалымының құрметіне жаңа шыққан астероид, яғни кіші ғаламшарға Сәтбаев атын берді. Қаныш Сәтбаев ұлтының болашағы үшін көптеген ұлы істер жасады. Оның геология ғылымында ашқан жаңалықтары мен жасаған жүйелері әлі күнге дейін қолданыста. Қаныш Сәтбаев есімі қазақ тарихында алтын әріптермен жазылған.